Солтүстік Қазақстанда жүкті және бала емдейтін әйелдерді сондай-ақ 12 жастан асқан жасөспірімдерді вакцинациялау жалғасуда. Американдық Pfizer компаниясының Comirnaty препараты өзін әлемдік деңгейде дәлелдей алды. Сұранысқа ие вакцина дейді мамандар. Коронавирусқа қарсы вакцина алғаннан кейін адам өзін және өзгені де инфекциядан қорғайды. Жүктілік кезінде келіншектер өздерін екі есе қорғап, болашақ сәби үшін де жауапты болады. Сонымен қатар, бұл уақытта әйелдердің созылмалы аурулары да асқынуы мүмкін. Айта кетейік, бүгінде денсаулық инъекциясын бала емізетін әйелдер, сондай-ақ 12 жастан асқан жасөспірімдер алады. Жасөспірімдерге ата-анасының немесе заңды өкілінің келісімі керек. Вакцина вызывает выработку нейтрализующих антител. Вакцина бейтараптандыратын антиденелерді, жасушалық иммундық реакцияны тудырады. Бұл COVID-19 ауруынан қорғауға көмектеседі. Сондай-ақ бұл вакцина дүниежүзілік денсаулық ұйымының тізіміне осы жас тобында, яғни жас өспірімдерде жоғары тиімді және қауіпсіз ретінде енгізілген. АқШ-та бұл вакцина 5 жастан, Қытайда 3 жастан бастап қойылады. Яғни бұл вакцина әлемдік деңгейде өзін дәлелдеді.